қызметін орындау кезінде қаза тапқан және мүгедек болған күштік құрылым қызметкерлерінің отбасына ерекше қамқорлық көрсетіледі бүгін тиісті заң жобасы мәжіліс отырысында қаралды бірінші қаржылай қолдау марқұмның еңбекақысы отбасына ай сайынғы төлем ретінде беріледі мұндай қолдауға ауыр жарақат алуына байланысты органдарда қызметін жалғастыра алмайтын қызметкерлер де ие болады сондай ақ қаза тапқан азаматтың балалары үшін әлеуметтік жеңілдіктер де көзделіп отыр қаза тапқан және мүгедек болған қызметкерлердің балаларына арналған мемлекеттік гранттар олар еліміздің кез келген жоғарғы оқу орнында тегін жоғары білім ала алады үшіншісі қызметкердің өз міндеттерін орындау және сот төрелігін жүзеге асыру кезінде мүлкіне келтірілген залалды өтеудің қосымша шаралары бойынша түзетулер қолдау тапты